Жумабек Ташенов атындағы университет күздегі жаңа оқу жылына қазірден дайындалып сақадай сай отыр. Студенттердің жазғы демалыс кезінде оқу орында жаңа орталық пен кабинет ашылды. Оқушылардың бос уақытын тиімді пайдаланып оқу процесін жеңілдету мақсатында заманауи ыңғайлы коворкингтің лентасы қойылды. Бұл орталық сағат 8-ден түнгі 00-ге дейін жұмыс істейді. Жылдамдығы жоғары тегін ноутбук компьютерлермен жабдықталған. Жұмыстан бір сәт тынығуға арналған орын бар. Қолжетімді кофе автомат, кездесу мен тренингтерге өткізуге арналған алаң ойластырылған. 20-30 адамға жиын өткізуге болады. Сондай-ақ 2000 оқулық қор бар кітапхана жұмыс істейді. Менің жалпы бұл университетті таңдаған ең бірінші себебім, бұл университет студенттерге жағдай жасауға бағытталған. Мәселен айтатын болсақ, біздің университетімізде білікті оқытушылар білім береді. Оған қоса көптеген үйірмелер бар. Осы сында бүгінгі университетіміз үшін, студенттер үшін қуанышты жағдай коворкинг орталығына. Еске салайын, Түркістан облысы Жетісай қаласындағы Сырдария университеті Шымкентке қоныс аударып, атауын өзгерткен болатын. 2022 жылдан бастап аталған орын Жұмабек Тәшеновтың есімімен ребрендке бет бұрды. Университетте бакалавриаттың 13 бағыты бойынша 31 мамандық иесін оқытады, магистратураның 5 бағыты мен 6 сала өкілін әзірлеп шығарады. Одан бөлек ветеринария сервистік сала бойынша жекелеген кәсіпорындармен келісіп, қызметкер даярлап жатыр.